Евгений Брусиловский қазақ музыка өнерінің қалыптасуында тарихи рөл атқарған тұлға. 1933 жылы Қазақстанға келіп, қазақтың кәсіби музыка мәдениетін қалыптастыруға зор үлес қосып, ұлттық рухты, халықтық әуендерді симфония мен опера тілінде енгізіп, қазақ мәдениетінің әлемдік деңгейге көтерген. 1934 жылы алғаш рет қазақ фольклоры сүйеніп жазылған Қыз жібек операсын дүниеге әкелді. Бұл шығарма қазақ операсының жаңа дәуірін ашты. Кейін Жалбыр, Ертарғын, Айман Шолпан сияқты классикалық туындыларды жазып, ұлттық музыка тарихында өшпес із қалдырды. 1936 жылы Евгений Брусиловскийге қазақ КСР халық әртісі атағы берілді. Бұл атақ оған қазақ музыкасына сіңірген еңбегі үшін берілген әділ баға еді. Бүгінде оның шығармалары қазақ мәдениетінің алтын қорына енген. Қыз жібек пен Ертарғын опералары еліміздің театр сахналарынан түспей, ұрпақтан ұрпаққа рухани мұра болып жалғасуда. Евгений Брусиловский ұлттық өнердің дамуына жанын арнаған қазақ халқының музыкасына әлемге танытқан ұлы тұлға.